Амансыз ба, аяулы қараушылар. Бүгін біз бек сейірлі бір қараноғай халықтың кесек ақында сөйлейік біз, Қобаншылар ақында. Қобаншыларды бір ноғайларды естіген болар. Менім ең басында айтып кеткім келеді, Қобаншыларды Қобан ноғайларымынан қарыспаға керек тұл. Ол екі айрым кесек. Қобан ноғайлар қараноғайдай ноғай халықтың бір кесегі, Қобаншылар қараноғайдың бір кесегі. Біраз түрлі олардың жолдары. Қобаншылар Қырым дәулетіне кіргендер. Қырым дәулеттің Қобан вилаяты болған. Со Қобан вилаятынан шыққан ноғайлар ондан соң қараноғайдың ішіне кіріп Қобаншылар боладылар. Мен айтатын аңызатларды беклейтін аңызатлар көп. Қобаншылар бек білімлі болғандар, ислам дініне бек мұқият болғандар, Қырым дәулетінен шыққаннан соң олар исламға бек табына тән болғандар, ұнана тән болғандар ислам дініне. Ем олардың арасында ислам дінін білетін адамдар көп болған. Қараноғайда олар со дінді жүретін адамдар болып белгілі болғандар. Көп заманнан алып. Анан соң мен айтқан затты бекілей таған затлардың арасында Қобаншыларға Қырым дәулетінде бек абырайлы болған тайпалар кіреді, рулар кіреді. Мысалы, міне бек абырайлы тайпа сыжуытлар Қобаншылардың арасында кіреді. Соң тағы да бір бекілей таған затты айтып берейін мен сізге міне бізім этнография ілміде өзінің қосымын береді. Қобаншылардың арасында Қырым дәулетімен байланыслы атлар көп. Міне Қобаншылар өзлерінің балаларына Әділгерей, Қырым хан деген атларды тағадылар. Сондай атлар көбісінше міне шу Қобаншылардан келген бізім Қараноғайға. Қобаншылар Қараноғай халыққа бек құжыр болып кіргендер. Біз бәрімізді білеміз, Қараноғайда дөрт көп бар. Найман көп, Терік көп, Қыпшақ көп, Ас қостамғалы деп біріншілі айтқан, ондан соң мың көп деп айтылып басылған. Қобаншылар Қараноғайдың арасына Қараноғайдың санына кіргенде, оларды айырым көп етпейдер. Айырым көп етпей, шу Қараноғай халықтың көплерінің арасына кіргізгендер. Көбісінше міне бізім Қобаншылар Ас қостамғалы көпке кіреді. Ас қостамғалы көпте Солтан ауылдар, Шаужеллер, ем тағы басқалар бар. Бір кесегі Терік көпке кірген. Терік көпке міне мен айтып келген Шыжуытлар кіреділер. Шыжуыт тайпасы. Ал ендігі сұрайық, Қобаншылар қайтып Қараноғайдың арасына кіреділер. 18-ші жылдықтың басында ноғайларға бек көп қиындықтар келеді. Қалмықлар қоймайды. Қалмықларды міне орыс патшасы қоймай жіберіп тұрады, ноғайларды өзінің астына келтірмей сүйіп. Соныменен 1736 жылда Қалмық ханы Дондугомбо о замандағы Санкт-Петербургті отырған Анна Иоанновна патшаның бұйрығымен Қобанға келіп, Қобаншыларды соғыс етеді. Сол соғыс бек қиын болған, көп мұрзалар өледі, көп ноғайды өлтіреді. Еркеклерді қалдырмай, бір ноғайдың кесегінің 20 мың хатын балады әкетеді есірге. Сол қиынлықларды көріп, басқа кесегі Қобаншылардың Қобан вилаятта яшайтын ноғайлардың кесегі ал ендігі бойсынайық деп бойсынады да. Соныменен Дондугомбо 10 мың термен ноғайды әкетеді. Әкетіп, шо Терік пен Күмәдің бойына ерлестіреділер. Міне бүгінгі қараноғайлар яшайтын жерге міне Ставрополь бетке де кетеді. Соныменен
Kobanşılar Karanogay mınan karısıp baslaydılar sozumunun alıp. Özökte mine şüytüp küşpünün akelingen adamlar onu süymeydiler. Bosanmağa süyediler. Bir akelingen noğaylardan 7000'ge yuğuk terme ketedi kaytıp. Koban betke, mine bugünkü Koban noğaylar yaşaytan yerlerge de oyağı Orıs patşağa boysunmağın. Soyakta da tıkladılar. Bolsa da bir kesek kaladı Karanogay'ın arasında. En son soğalgan kesekke tağı da siz bilesiz 1783 yılda Suvorov ikon katı ekeledi. Koban vilayette yaşaytan noğaylarga. Kerimşik bette kırgın etedi. Со кыргыннан да кашып бир кесек кобанчылар Караногайда өзүн табадылар да эми жашап каладылар. Сөйтүп Караногайдын арасында кобанчы деген кесек болот, тайпа деп да айтып болмаймын, күп деп да айтып болмаймын. Ама алардын курамы со күпкө кусайды да. Kobanşı, Kobanşı'da ayrım tayfalar var. Karanogay'da belgülü Kobanşılar köp bolgan. Men aytıp keldim, hali İslam dininin bek yakşı tutkanlar Kobanşılar, bek bilimli bolganlar, nege dese Kırım devletinde yaşap, Kırım'da yaşaytan alimler menen köp katnaskanlar, olardan köp ilimler alganlar. Sonumunan Karanogay'ın arasında ajiler, ажилер болсун, белгилүү апендилер болсун, белгилүү маллалар болсун, белгилүү шейхлер болсун. Солардын көбүсү кубанчылар болгон. Мен алы айтып келейим, мине 19-шы жылдыкта орус патшасы бардык ногай халкларга приступ салады. Сол приступ Меңлигерей болгон кубанчы болгон. Анан соң Ногай шөлүндө мына бир көп сынтаслар бар, бир көп шейхлар бар. Солардын арасында кобанчылар көп. Мен айтайын, мына Бакый өлүктө, Ногай шөлүндө Бакый өлүктө Байрамгазы апенди. Ол кобанчы. Ол бек белгилүү шейх, анын мезары алы бар, ага зыярат этедилер ногайлар. Ногай шөлүндө белгилүү имамы менен совет заманы биткенде Ногай шөлүндө ислам динин көтөргөн Ян Мырза Молла Кожаев ол да оо да кобанчы. Онун да асылы кобанчы. Эндиги узун сөздүн бүтүрүп айтайын. Хужур хабарлар болгон ногайлардын арасында, кара ногайлардын арасында кобанчылардын акында неге десе, кобанчыларды ар дайым да айырган кара ногайлар. Мине бир-бирде Капельгородский жазады өзүнүн кара ногай деген китебинде. Мен кобанчы кандырау туулман деп айтатам болгон дейди кара ногайлар. Сол мине биздин карагашчылар менен кобанчыларды да кошады бирше. Неге десе, кара ногайлар оларды мине şu эки кесекти кобанчылар менен хондроо деген энди карагашлар, карагашлардын кесеги. Карагашларды эм кобанчыларды асылы бир деп санаганнар кара ногайлар. Ол солай да болмага болады, неге десе, мына карагашларды Чернолеская деп айтылат. Бүгүн алы Söyerler, söyerlerden aketkenler, kaysi yerde de bolganlar, Kobanda da bolganlar, karagaşlar sonumunan onlar baylanıslı bolmaya boladı de boylayım. Bir kujur xabar var Karanogay'dan arasında. Dürüst uğul bolmadı boladı, tek mine Karanogaylar menen Kobanşılar bek... Хужур болуп байланышлуу болгондор.
Менім нағаш ақам бұл Қожайып Ян Мырза. Ол айтатаған еді. Мен туған ел, ол туған 1914 елді. Мен туған ел қараноғайлар еналып кеңес еткен дейді. Міне бізім шөлді, қараноғай шөлді, саулай бәр маулаларды, әжілерді, байлар, бәрісі де қованшылар. О дұрысты ол қованшыларды әл енап қуайық шөлден деп. Сөйтіп еналып қуған дейді. Сөй заманда қуғанда мен дейді туғамын дейді, олайтады. Мен айтамын, әші сен қуылған заманда туған болсаң, әші әлі сен қараноғайдың арасында яшайсың шы, қайтып сен о заманда мында яшайсың. Ей, біз дейді, ноғайдың ақылы солайша дейді, бір ен алып, бір зат ойлайды да, аны соң қайтадылар дейді. Сол заманда қуғаннан соң қараноғайлар бір неше ел яшайды, қобаншылар бірем-сірем болып қайтып келеділер дейді. Бір неше 2-3 жылдан соң қараса, тағы да қараноғайлардың арасында бәрі де әжілер, бәрі де молалар, бәрі де әлімлер, білімлі әдімлер, байлар, бәрі де қобаншылар болып қалды деп айтады. Сондай құжыр хабарлар да бар. Ама бүгін қобаншылар ұзақта қараноғайдың кесегі, қараноғайдан айырмайдылар. Қараноғайда қобаншыларды айырмайды, бір шей яшайдылар, тек қайдан шыққанын, қалай қараноғайға келгенін, өзінің асылын қобаншылар да біледі, қараноғайлар да олардың асылын біледі. Аллаға шүкір, қайдай түрлі тарихымыз болса да, бір шей яшап, бір шей яшауымызды құрамыз. Сау болыңыз.